Вашингтонда тұрғындар қаруды бақылау шараларын қабылдауды талап етіп, шерулетті. Бұған ақшыта жалғыз адамның оқ атып, өзгелерді өлтіру оқиғаларының жиілеп кетуі себеп. Жексенбіде ғана 26 жастағы Девин Патрик Келли оқ жаудырып, 26 адамда мерт қалды. Құрбандардың арасында 18 айлық сәби мен 77 жастағы қария бар. Ал осыдан бір айға жетпес уақыт бұрын Лас-Вегаста қарулы қылмыскер 58 адамды өлтірді. Қару сату, ұстау ережелерін қатаңдату мәселесі Барак Обама билігі кезінде де көтерілді. Алайда ол ұсыныс конгресте қолдау тапқан жоқ.